Исәнісіз, құрметті тамашачылар. Яңа ғасыр каналында Құм сағаты ташкөрінің шираттағы шығарылышы. Бүгін студиябыздың қонағы, жазушы Ғабдулла Тоқай есімдегі дәулет бөлігі лауреаты Зүлфәт Хаким. Исәнісіз, Зүлфәт әфенді. Жазушы, прозаик, сатирик, драматург, композитор, шағир, жыршы, музыкант. Міне, мұның қадар талант, сәләт білен яшауы жеңіл ме? Әлі керісінше ме? Артық құшылатып жібердігі шекілді. Шынки, мен түрлі жанрларда ижат етсем де, ижатның бір көәсінді ол. Ол аның шығанағы бір. Шыңа көре, кімге жеңіл бұл дүнияда? Ижат күшісіне кәті ол, қоңын мен ешәу, бет ол кімгедір бұл әгетіп берілі, кімгедір бәлкі жазайтып та берілідім. Шыңа көре, мында ижат күшісі болдыңынды, ижат күшісі болмадыңынды, ол бары бір, шықтіп әйтем, ешәуінің емі темі бары бір бар, ешәуінің аның шолық уақытта қозабы да, ол әр уақыт бар енді ол. Бүгінгі күнде оңышқа ерішір үшін, ғадыған әйтіп әйткенде, нәрсешілерге керек? Оңышқа ерішір үшін. Әгер де сен, нендедір оңышқа ерішем деп мақсат қойып үшілесең, сен бір қошында оңышқа ерішмейшексің. Сіз бейт ерік яратушы күші, ялғышмасам. Еркінлік, ерік, еріклі болу сізнің ұмтылышылай бейт. Міне сізнің бұл ешілікті, нешіктір міне, ұпқынның шегіннен ерген уақытларығыз, олар ол тұрмыш мәктәбі едім ол, әлі ол ешілік жүйлерлігі болды ма? Барысы бірге болғандыр енді. Ол, нешікті бейтем? Ол шыннан да мен болашақтан ұқ нешіктір, мен коллектив күшісі болмадым. Яңыз сіз индивидуалист? Әйе, ол нешіктір, менің қонда болғандыр енді ол, көремсің. Мен бір қошанда яратмадым, не дедір, түркімде болуыны, үйішмада болуыны. Менің болашақта қатты дұсларым да ел өйді. Дұрсын әйткен талар қазір де ел. Кішіні құрқу ешетті дейсіз, әліге фикір, мұна шушы сізнің шушы есімлі әсерігізді де ол шағыла. Сіз өзегіз не дәрежеде, мұна шушы хисіні өзегізді қабылы етесіз қам, не дәрежеде ол сізді? Балашақтан оқ, мен дейдір зұр нәрселерден, зұр вақиғалардан, құрқыныш вақиғалардан, мен дейдір зұр проблемалардан бір қошан құрқмамын. Ләкен мені, мені тұрмыш күн көріштегі уақыт дейек мәшәкәтлер құрқытан ешләптір. Бұл ендедір қатты патология дәрежесінде деп әйтір едім мен. Мен білмейм аның сәбәбін аңлай алмайым мен. Мен әгер де мен, мұнда сыр болып қалсын, әгер де мен менің де уақыт дейек нәрседен құрқам екенде сөйлесем, мені күші күлешек менден. Қырымны біздікі деп қышқырып еру, шапырыну, нәрсе бересің Россияға? Ол өзінің туған қалқы білен, өзінің көршісі білен, Украина білен, бұл бет бік ұзаққа дәуен бетесе. Ақыры шегелі ақыры шегелі көрінмей. Әбет қырым бет географик яқты көзіліктен қарасан, ол бір қойада кетмей. Ол мәңгеге шында бет енді. Бет Россияда иқтисад яқшыланып, несіктір келешектен ендедір яқтылық көрініп, Украинада тәртеп орнашса, шыннан соң да хәлетіп бұла бетеләні. Кім білен тілей. Міне бұлай ошық-пұшық үштеулер, менімше, ол бек зұр ялғыш геополитикада бекіректі. Сіздің міне бұл фикірлерігізге қаршы түшушілер, бұл фикірлер бүгінгі күнде шында етігі біраз шиг астына алына тұрған фикірлер деп келіп түртушілер болғандыр. Қоршы келігіне төгіл, янаушылар да болды. Жалтыратып телефоннан янаушылар да болды. Тебе еші не өйбейлі деп жалтыратушылар болды. Әмәләкен бейт сізге ату ұшырағы болған? Ну, болды. Болды. Аларыны қаман табалмадылар әлі. Ол нәрсе білен бейлі? Ну, мен ол мәқәлі білен бейлісі келмей аны. Башқа мәқәлі білен бейлі ол. Өзілерінің призывникларын, өзілерінің малайларын армияға жібермәулері тұрында, шулай оқыр ешвет тұрында, язған мәқәлі дейінді ол. Шыннан соң болды ол.
Ләкен нұғат ұнаттылар, мені бітті. Қиней алмадылар дегенде, мені құрқыт алмадылар алар. Сіздің иттегіге күнгі тағын біре шынды мәкеледен соң, шынды ұшырақлар қоватланыр деген... Бүтін дәрсе Алла құлында, бүтін дәрсе Алла құлында, ол қазір бетінде недер шәулелерден де қорқып жүріп болмай. Мен қорқудан ұзыған бетінде. Мен неше қорқытып ола, мені өтіреле деген өтірелерін. Сіздің бабағыз бірінші бүтін дүния соғышында 4 жыл немістер жағында әсірлікте болған. Әйе. Сіз қам шушы бабағыз турында хикая, роман, повесть сонда язырға ниетіңіз бар екенін білем. Бар, бар. Сіз бұл әлі бұл үшке кіріштігіз ме, ол нендей халетте бұл язу? Бар, лекен ол шул халет лезу, мен аны нешіктір башта жеңілігіне қараған мен, оңа тұтынырға нешіктір әзір түгіл, күңіл білен. Әзірлік күйіг әлі, әліге. Аны нешік, нендей үнелісті, егер де аның үшін қазір мені Сіздің... Ол вақыттағы Германияның тарихын білерге керек, мүхитіне білерге керек. Бек жеңіл нәрсәті көлбейді. Яғни оңа күшті жерлік керектір әлі, әзірлік. Әлбетті. Бәлкі әлі Германияның өзіне барып қайту да керектір әнді. Ол юллар білім жүріп қайтыра. Менің мандай мүмкінлік ең, әлбетті барып қайтыра керек те бейді. Ана ұшынсы қызық бейді әлі, біздің ауылының Исмағил бабай біле болған аралар әсірлікте. Анары тіге Брест сұлығынан соң әсірлер білен алышқанлар бетінде, мұндағы неміс әсірлерін қайтарып жібергенлер, тіпілер біздікілерін ұзат еткенлер. Исмағил бабай, әтінің дұстынды ауылдашы, ол анда үйленген, неміс маржиясына деп әйтейінді, біз шылай сөйлеп. Неміс қызына үйленіп, олар бетелі білмей мұнда большевиклар власты екенінді. Шул Исмағил бабайға еріп қайтқан бұл. Бұлар шекіне шығу білен біздің яққа, олар аңлағанлар мұндағы қәлләріні. Бек яланған бұлған ұлтығы неміз қызы. Қалық біз мұнда, деп еге. Қалық біз мұнда. Йоқ мұның қайтас келген Исмағил бабайының. Туған жер тарта. Әйе. Хәм ол менің әті әйті өгіншайынды, ол аның қатыны әлі неде, ол ислам дейінің қабыл еткен біздің ауылда яшаған, оларының ұнықларын білемелі мен, олар менден үлкенірек еште, ол бішара үлген мұнда бізде. Ну, әті әйті ғаштан үлген дегенде, ғашылық елінде. Міне бет ол нешек? Ол бет міне қазір мен бабай тұрындағына яза алмен бетінде. Міне бұл вақиғада керек бет мұнда қазір. Маға бұл бек зор... Бек зор әсер болыр ғаты ешіл, шоңа көре. Но ішке әзірілік бар айында. Міне, ұрыс тілінде свободный художник деген бір ғибәрі сүстізме бар. Оны енді біз татаршаға қал кейтіп тәжім әйтсек, еріктілі рәссәм. Әмәләкен ең ұлтығы бүгінгі күнде қәлілер нешік қойдаршы есіңдеге ішінден қайбір әулер мен свободный художник деп кіне жібере, яғни ішсіз мәңнәсінде де шулайда мен аны көбірек ижат әхілеріне қоратарақ әйтілген сөзлердір деп қарайым. Еріктілер әссәм, міне сіз бүгінгі күнде міне шушы категорияға туры келген деп әйтемін жазушылардың бірісі. Сіз ерікті жазушы, сіз ертең тұрып ішке бармайсыз, іштен қайтмайсыз, сіздің тұрдан тұры жетекшігіз, түрегіз, начальнигіңіз жоқ, нәрселер отчет, хисап тұтарға. Ерікті болу сіздің үшін, ол нәрсе ол сіздің үшін? Ерікті болу, ол мен ғымен сұлау көбік керек, сұлуш көбік керек ол. Мен үште начальник болуыны бір қашан шектер түзімедім мен. Мен шоңа көре, бәлкі мен қойадыр нейдір үйішмаларда да үшілей алған болыр едім. Сіз бейт оңаш үшілеген кіші бейтін, шулай бейт? Әйе, әйе, бек ауыр нәрсе ол үстіңді начальник болу. Менің біргіне начальник бар, Аллаға тәғәлі. Аллаға шүкір. Ол екінші яқтан қорағанда, ол нендері нормадан тойпылыштырда бәлкі. Чүнкі анышынсы да бар бейт әлі. Ирік ярату, бейт ол ирік ярату үшінгіне де түгіл. Нендейдір керінкіліктен, нендейдір напряктан кету. Арыну. Арыну кету, кетірге тұрышу.
Демек мен ол нете? Ол бәйлі сенің психикаңа, сенің нерв системаңа. Мен бит шуна текмеге сөз башында айтмадым. Ғаделсіздік дүниесіна туа, хәр бір бала. Ол ғаделсіздік мұхитіне келіп түше ол. Ол шуна көре, мәселен, бала нендедір юғары цивилизациясы, ол цивилизациялы елде туса, башқа түрлі күші боларға мүмкін. Мәселен, бізде туғаш, ол башқа түрлі бала мүмкін. Мен бір ток-шоуыны қорадым, Малахов алып бардым екен аны. Игізеклер тұрында болданда. Бір қызмында қолған. Икеншісі Америкада. Америкадағысы құршақ күбік. Шул қатлы оқылы, шул қатлы ұста, талантлы. Әміндағы біздегісінің ауызында түші үйік. Мен әйтігі... Шағыштыру үшін... Олы ештегі апа жүгіл. Мен шақ қатып қарап отырдым шуына. Мен әбет ол нешек. Мен әбет ол нешек. Ерікілі кіші ол бай кіші мә? Әлә бай болу ерік мә? Менім үшін, менім үшін зұр байлық ол. Ол зұр байлық ол ерікілі. Менға, мәселен, менға должынс тәғдім еткендері 2001 жылыны. Екі должынс тәғдім еттілер. Тілесе қойса карьерист, қиялланырлық должынсаның бірсе. Мен шондық баштарттым. Шондық. Ләкен баштартуымның сәбәбі ол тіге мен мені ерікілі, менім анды іште шілемем, менім үстенді анашәлік бұлашаға әлі дегеннеңінде дәт өгіл. Әлі бейт жауаплылық деген нәрсе ба? Сен ішілі аласың бұл үште үйік мі? Аның бейт аны жауап тұтасы бұла аннары. Ол бейт жұнсы да бар бейт аны. Жұма көрі сіз өлемағыз мен тіге ерік ішінген шитләшу мү, құрқу мү, әлі олы қадар жауаптылықта мен өз үстіме ол алмайым деген хисте бар мү, нәрсе? Міне, білесіз мә, ол әгер де сені жұнды зор қызмет қақы түліп, сені шәқси шофер беріп, сен онда өз үшіңі әгер де тиішілі дәрежеде башқар алмасаң, оның өз үзің алдыңда бетелі ұяты. Жауаптылық мүне шоңынан башларға керек. Аны кім алдыңдар құрқығына түрдіңдер. Әбар шонды карьеристлер, үшілі олам оланы үйіқмі партфел көрсе, кәнефі көрсе, ол анда үрмелі оланда тұрнақлары бірін түгі ябышып, тұрнап-тұрнап міне оланды. Яңы-яңа карьерист болу язылған өзіңіз әйтті. Әйі. Әңді кіші міне әлі дүрі үз үшін тиішілі дәрежеде башқары алмаса да, ол анда ғұмыр бойы отырға мүмкін. Чүнкі оның башқа сәләті бар. Яраклаша тұрған, тиішілік кішіге яғарай біле тұрған. Алар тұшы зұр психологлар аңды кішілер. Бұңғы күнде бігерек те әдебиет сәнғатіні ешәу рәуші білгілей дейсіз. Бұңғы күнде күнде түгіл, ғұмымен. Ғұмымен. Қоя қиялар, қоя романтика, қоя келешекке планлар. Біз бүгіннен ғыне Қиял, сенің қияларың үшқан тарақтың сенің көргенің үйоқ. Ләкен сен туған, туып, өскен мұхит бар, ешәу рәуші бар. Оның бары бір сен өзіңнің бет тіл деген бет ешәу рәушінден келіп шыққан. Мәселен, бір-бірсі білі аңлашыр үшін кішілер нендедір өзлерінің тұрмыш күн көрішіндегі уақиғаларға бейлеп, сөздер ойлап тапқан. Тіліні ғымымен тұрмыш ұқылады соқлай. Бұна иқтибар етігіз, сіз бізнің ауылда біз өскендегі көп бі сөзлер, көп бі юмор, көп бі терминлар мұндай құлланышта түгіл. Әм әлбәтталар жұғала, құлланышта болмағаш. Тұрмыш ұқылады соқлай, ол әдебиятта бет жырлай, егінші бет, егінші егіннер тұрында жырлай. Яру аны қиялар әлі қоя үшісін. Лекен ол бары бір тігі... Жерге қойтып қалар. Бұдай істерінде үшіп үрген тігі сайраған тұрғайлар тұрында, көбәлеклер тұрында жырлы үл бары бір. Тұрмыш ұқылады. Шыннан шытып шыға ол сәңға түрінеклері. Міне, менінді әлін шытап құр әйткен бар. Ең бұрынғы сәңға түрінеклері ол міне пешер стеналарында язғағанлар бетәлі. Мамынтқа, ауға бару. Демек ол башта ауға барған бет. Анда нендер эмоциялар алған, нендедір түгі кешірішілер, не тітіренулер. Шоны қойтып ұлбетанлары нете сөретілей.
Шулар турында жырлый койтыбанна. Яғни тамақ туйғаннан соң жыр турында ойлана башлайды. Әлбәттә, әлбәттә, аны бит инде ул бит башта теге ауға бармыш инде ризык алып кайтмышы. Жүкодан тұру белән ұшақ терелесе кіріп бейіп жырлап жүре алмай бит инде ол. Ол қаядыр көріп, нәрсәдір көріп, бәлкі башқа қабилелер белән суғышып, бір әртігі яқын кішісін жоғалтып қайтқаннан соң теге улап жылаған, ауыл улап жылаудан жыр башланған. Әбет мұңлы жыр ол бит асылда ол жылау бит ол. Шыннан келген бит инде ол. Міне сіздің драматургия прозадан қола деп айтып болмай, ең күшті қарамыңыз сатира юнәлішінде. Сіз өзіңізді еске аласыз. Ілігірек менің сатира әсерлерім анда бик еш күн аралар шығып барады. Қазір енді дәуірі башқа деп. Мына нешік аңларға дәуірі башқа. Зүлфәт Хакимнің сатирада қаламы тупасланды ма? Әлі қолға сұқтылар ма? Нәрсе білем, сәбәп білем бейлі. Әлі бүгін шимал аз маңа сатираға? Жоқ, алай түгіл. Олай түгіл, барыбір қиметлер өзгере, дүнияға қораш өзгере. Хәм сатираға өзімнің деген қораш өзгере. Біз бит енді капитализм жолынан кеттік қазір. Мында әр кім нәрседіршілерге тиіс. Әгер де сен нәрседір, кім нәрседір қомшылайсың, күлесің екен, ең яқшы сатира, ең яқшы тәнқит ол бит өзің нәрседір ішіліп көрсету. Мен деген менің өзімде де қазір сондай установка. Мәселен, мен қазір кімді тәнқитлеймін? Нефтке шәйті түшіні тәнқитлеймін мен, күлеймін мен. Яғни, нендер бір ішмәкерден күлеймін мен. Яғни, күлу объектлары кимеді, яғни, олар башқа формаға күшті деп. Кимегендір де, онлары мен қойбірлерін бәлкі оңламаймын дарда. Қойбір механизмларын, ондағы ситуацияны, онда нәрсе. Көпме фирмалар бар, мәселен, мен бит оларының кухнясын білмеймін, мен бит оларының оңламын. Мәселен, зұр-зұр сәуде үйіртлары, онда оларының складларында нәрсе, оларының өзара мінәсе сәбәтлері нендей. Мен білмеймін де, мен анда, мен қызықта түгіл, онда кіріп қорауым. Мұнда факторлар бек көп енді. Міне, Зүлфәт әфенді, әгер де әдәби әсерінің сюжет линиясына қарасақ, біздің бетінде әдәби әсерде әгер де конфликт жоқ екен, онда әсер түгіл, шулай бет. Ол конфликт низақ дәрежеде күшлі, тамашашыны, оқушыны жыл қадар көбірек жәліп еті. Міне, бұл неспеттен сіз өзіңіздің әсерлеріңізде бұл низақлы образлар, олар тұрмыштанғына келемі, сізнің ұйдырмалар да бар ма, шақси тәжірибе де бейленген ме бұлар? Барысы да бірге, лекін оның ең түп конфликті кішінің өзінде. Психологиясы? Е, кішінің өзінде. Ішкі қалеті дүйесі? Шулай, әлбетті, әлбетті, әлбетті. Ол жоқ үшін әсер болсын, үшін тетірендірсін, үшін шулай бұлырға тиір, деп айтуым мен. Тиіш деген сөз әлбетті дұрыс түгіл, шулай бұла. Міне, мәселен, мен өзім шулай санайым. Әлбетті жазып бұла нендейдір, міне, нендейдір тігі қанва санаторы кетіріп, нәрседір тігі бармақтан сұғырып жаған. Лекен ол тәсір етмей. Міне, қорқу деген әсеріні бүтінсі автобиографик дейлер, емі? Лекен мен оны өзімнің, өзім анды ситуацияда нешік болыр едім екен деп көз алдына кетіріп, әм конкрет уақыт, конкрет шәһәрін алып, конкрет мен жырлаған ресторанын алып, ә, уақиғасы бүтінлей ұйдырма. Лекен шандыра автобиографиктір деп, болған қәлі деп шандыра. Әдем ақтығын тасвирлар үшін, жазушының өзіне де біраз шундай болырға керек деген сөздеріңіз бар. Мен аны подонок деп анда тәржіме еткен жазылған. Подонокны тасвирлар үшін, жазушының өзіне де біраз шундай болырға керек. Әлбетте. Әлбетті. Әгер де ол күшілеуші, өтіруші екен, шулай ұқ, бұл хистер аша ұзара керек болып шағамын. Жоқ, олай түгіл, олай ұқ түгіл енді. Жоқ, түгі, өзінде, өзінде нешіктеп әйтем, нешіктеп аңлатырға екен. Міне актер ойны бетеймі, мен түгі ұдарыны өзімден шетке көшірішін әйтмем әлі, түгі жайларақ болсын үшін аңларға. Міне актер ойны, жинаячы нинди қияфетлі актер ойнай.
Оно узинде те брать шунды, ничего, шунды шаломнар, шаломнар. Лекин узинается волмас камемкин, благодатиш. Язучата да. У барбар психологичен он благодатиш, тагияки бу. Героинин. Искаре героинин. Эйе. У анын эсеринде язганда, анын мене диалоглар уақтанда, ниндидер анын турмушун тасвирлаганда, ул барбар ул нерселерни билгетиш. Лекин анын кебектеги пышак тутуп үтерге тийиш деген сөз түгөл. Ул аңларга тийиш. Мен еш айтам тиги кишиде жазуучуда жазуучуну иблис жаздыра бит. Перие деп айтып мени. Перие булам ул. Эйе. Мен айтты еш айтылар тиги. Эмне деп сен өзүң жазасың тиги мен тиги сен бит. Сен бит инде өзүңнүн карашларың бит диний кишиникине ошоган эсе. Демек мен айтам ул иблис менде отура эле. Это режиссер дағы иблис қоя, актер дағы иблис ойнай, тамашаша дағы иблис келеді, қол шығап отыра. Шоның білән, егер де ол бетінде тағайын міне, шыннан да міне, хақ елді таптым деп санаса, кіші ижат түтеден тұқтай. Одашып ергендегіне, одашып ерген кішігіне әсер ижат ете ала. Чүнкі конфликт керек оңа. Егер де мен хақ елға басқанмын, екен менде, менің өзімде конфликт болмай. Аны нерсе жазасын, аны схематически нерсе жазып бола. Сен егер де өзің аны нендейдірді өзің кешірмесен, өзің кешірмесен, ол персонажларының өзің аны нешек. Яғни, сіз хақ дин елына боса қолсағыз, ижат үйтуден тұқтайышақсыз. Еге, аны бетелі шолай өктегі, мен мені хақ елға басам деп кіне мақсат қойып басып болмай. Оңа бит өзінен өзі келекші. Біздің бит оңлауыпша, хақ дин елі ол ақлық, сафлық бары тек тұры ел. Әйе. Демек, ижат бұл қиметлерден шиттерек тұра болып шыға ма? Жолай болып шыға. Шынки міне сіз қорағыз. Инді міне біз әсерлерді, әрбір язушы әсерінде аның бары бір нендер яқшылыққа, игілікке, мекірбанылыққа үндеу болмаса да, Шулай бұларға тиіш деген деп яза бетінді, әр бір язушы. Бұ, бізнің язушыларының әсерлері керек болмас еді. Әгер де инді мұннан 50-ші мін ел әлік язылған дини китапларға тұғыры болса кіші, шының бойынша ешесе. Мәселен, алық міне дини китапларының, олар бетінді біз әйтесі фикірлер, ақылды фикірлер, олар инді көптен әйтілген. Көптен язылған, иі. Біз бетінде оны персонажлар аша шоның транскрипциясын ғана ясыйбыз кебек бетінде. Өзі біздің уақиғалар аша. Шынки біздің оқушыға, тамашашыға шулай керек. Кіші мәселен, нендейдер 9-10-12 міне түрлі дінде түрліше тұйылар бойынша, нендейдер ярамаған міне шындай қануннар бойынша ешерге тілемәңге көре, бұрынғы сенатларда оқ, Есть закон қабыл еткенлер. Не үшін есть закон? Он ғана түгіл. Ана теге дини китаптағы он законны шетлетірге мүмкінлік керек. Есть закон. Тұра бара, есть закон біләңіне жетмегенлер, ана пунктлар, пунктлар білән мүңләген закон қадыр қабыл етілерді. Парламентларда депутатлар тарафынан. Ол бір ана шолай теге шетлетір үшін. Законларына ұра бұзар үшін законлар қабыл етілерді. Әйе, әйдегіз міне, бит дини китапларда язылған бүтінісі, міне, нешіп бұлыға тиешкіше. Әйе, шуның бойынша ғана еші, язушы да керек болмай. Әбіз бит, кіші бит өзін өзі алды, міне, біз ижат сәңғат деген болабыз, міне. Ол бит енді, ол бейік нәрсе түгіл. Міне, сөз башында біз сүйлешкен, ешеу неншіктір мәғнәлі итерге тұрышылан ғана ол. Біз хақиқатқа барып, бір қашан барып жете алмайшақ біз. Зифат әфенді, сізнің биографиядағы 90-шы жылдар ұртасына иланып қайтын ғалі. 1994-шы жылда сіз Минтимир Шарипов үшіні аставқыға жіберуіне талап етіп, мүрежағат жазған едігіз. Шынан соң, 3 жылдан соң, Камал театры сахнасында сізнің Күрезәші спектаклі премьерасында Минтимир Шарипов келіп, сіз онда бірге ұшырашып, түгерек үстелердіңді шей ішіп.
отырғансыз. Мұны қоян білесіз. Шынан 2000-де, енді бірінші елда сіз Минтимер Шаймиевнің сайдауларда шанышлы вакилі болдығыз. Міне шушы вақиғалар ағышы нансын. Сізнің тұрмышта нәрсе де болса өзгерді ме? Есе сіз өзіңізге нені де болса нәтижелер ясамадығыз ма? Да сіздер, нешлеп сіз бұл вақиғаларға бейлеп менден Ниндидер бір мен шундай нәрсе деп айтам. Сіздің тұрмышта шундай бір алыштырғысыз деп айтып, өзіншеліктілі мен бір айсберг шикілі вақиғаларның айсбергі болмады ма бұл? Жоқ, 94-ші жылы. Сіз аға артық ықтибар еттіңіз ме мен бұл вақиғаларға? Мен ықтибар. Сіз аларын кешірдіңіз ме, нешік? Міне 94-ші жылына мен Минтимер Шариповичқа ашық хат жазған едім. Ораза айында барып, Елшинді іштап құрылып дегіз деп деге. Ол келішілерге ол уақытта Шешінеде соғыш бара. Мен ол уақытта ешірек. Қанның қайнар уақыты. Біз бетінде біздің үміттер зұрдан дейді. Біздің нешіктір мүстәқиллікке ұмтылған вақыт бетінде. Максимал. Әйе. Хәм ұл нешіктір ғамәлге ашыр шекілі дейді. Мен өзім ұшан айдым деген нешіктір айырым мүстәқил болыр бізді. Хәм нешіктір біздің тігі үміттер ақланмады, біз біттік қарап болдық деген дендедірі бір тұйға тұйды менің өзімді. Әлбәтті ол Татарстан біле Россия келешуі башқа вариант жоғы еді бетінде біздің, шол келешуден башқа. Менінде ол ашық қаттан сұң, ол эмоция білен язылған, қисленіп язылған, аны ұрысшыға да тәржеме етіп, бүтін бағаналарға ябыштыры бітірділер, аны листов кетіп. Әлбәтті бік қотлаулы шор болып алды ол менім үшін. Жолай ек, түрлі провокациялар да болды, түрлі нелер. Нешіктір бүтін телевизия, радиодан бүтін нелеріне менім тігі сүртіп аттылар анда бір вақыт. Язмаларына? Язмаларына, анда кертелер болды. Менім білен есенлешмәушілер де болды тігі құрқып. 97-ші елінің данлары әйтірге керек. Менің білен ораны үзмеген кішілер сон аулығына болып қалған бет ол уақытта. Ол Марсел Сәлімжановлар кібік кішілер енді. Шолық Фарид Бекшентаев кібік кішілер. Мен бар шоң, тағын шоңды изатылы шақсылары біз. Менің білен кіл әлімтеде тұрдылар, хәліні білішіп тұрдылар. 97-ші елінің мен яздым Көрезеші деген әсәрімні. Менің ол елінің екі пьесім қойылды. Бірсі Келеяуа, Келеяуа, қазір мұны яңадан шығаралар сәкінеге. Фәрет қойды комедия. Бірсі Көрезеші деген трагикомедия. Сәлім жаны қойды. Хәм бүтінлі күтмегенде, жол ашық қаттан сұң, үш жыл ұзды бетінде, Минтимер Шарипович келді. Біз спектакльден сұң, бік ұзақ. Таңатқан шоқ десем тіге бік. Арттыр бәйті олар, бік ұзақ сөйлеші отырдық. Мен шол уақытта дұрысын ғын еткенде, мен бірақ шетінсініп тә қойдым. Сіз күткен егіз ма бұл ұшыра шуны? Жоқ. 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 Бұл сізге тігі, мұна, сіз факт алында қалдығыз. Әйе. Сіздің білен ұшын әтілді. Әйе, онда нендедір артық кішілеріне қалдырмадылар. Минтимер Шарипович білен Сәкене ханым. Режиссер Сәлімжанов, хәм мен біз дүртіңізіне қалып, онда ғадат тәбетіндегі тағын бұла кісілерді. Бұй ұлысы жолтығы жидді әңгеме бұласы болғандыр, ғадыр бәлікей. Ондай тіге жидді деп ұл бік қоты әңгеме түгіл, әкін біз тіген шықтыр. Ишкірсіз сүйләшу? Әйе, ишкірсіз сүйләшу. Нендедір тіге ашық қат тұрында сөз болмады. Әсәрдегі проблемалар тұрында, өзі бізінің проблемалар тұрында сөйлесіп отырдық.
Мен бірісіңір еткенде шетінсініп көйдім, әлбәтті. Ашық қуатының тоны үшін шетінсіндім. Аның ұл ашық қуатына язу керек болмаған деп әйтәсі келмей менім үшін ке. Мен аны язар едім, лекен тананыз башқа шарак керек еді, башқа рак керек еді. Анары 2001 жылына меня мұражағат еттілер. Мені шулай-шулай Әнтем Шарипевшіні нетіріп, я керек еді. Біз тенде ұлы вақытта біздің тігі татар тілі проблемлары ең. Біз біт жектір тағын шана башладық. Айе. Біз шана башладық шол келешу бойынша ешер біз алға табағы. Ой ағасында біз жерінің нақлығын сізден көбе кейдік. Әйе, әйе. Татар мектеплерінде де, гимназияларда да, неде де, орамда да ол сезілді. Меңа бірі жағат еттілер сайлауларда шанышлысы. Мен әйтем, мен бір атына уақыт алдым, мен әйтем, бөлейм әлін. Бірінші әкші біле кеңшіліштім, Зүлфәт сен. Меңа бір сәйтті, Зүлфәт сен бір нәрседе жауап бесің, зато аларының кухнесін көресің. Ләкен мен кухне көріге деп түгіл, мен шынан да мен әйтем, ярар, түрек керек. Кішіні кіл сүгі күне түгіл бетіншіктір. Оңлап қарарға? Оңлап қарарға, өзің түгі. Әлбетті, мен шанышлысы болсам да, болмасам да, ол президент болаша кір, оның абыройы бек зор. Ләкен енді, түгі, Зүлфәт Хакимнің нендейдір түгі, ердем сыман нәрсесі, пүш формальны болсын, керек екен, ярар мен әйтем. Шулай шанышлысы болды. Мені, Хуатсук кеш мені душман еттілер. Оның шанышлысы болғашты душман еттілер. Бұл кішіге ярап болмай бет ол. Ненде дәргіл бір мұнша түндігінде ғана қарарға ярамай дүнияға. Мені сіз айттығыз, тональ үсті бошқа шарап болған болса дейдігіз, еме Хуат мұражағатының. Бәлкі тональ үсті аның бошқа шарап болса, бәлкі ол мені бұл... Тәсір етмейді де. Тәсір етмеген де болар еді. Тәсір етмейді. Бәлкі мені шираттағы бір Зүлфәт Хакимнің нендер бір язмасы шекілді, ұңғышсыз бәлкі язмасы шекілді болған болар еді тарихта. Аны қой біреулер қатты яттан біле ятлағанлар аны қой біреулер. Ол қошық қатыны. Ол тіге бір ұтыруда тіге жұнды эмоция біле язылғаш, шыннан да ол... Бір сұлышта. Әйе, нық тәсір еткенін ол. Міне шушы вақиғаларыны біз енді кешірген, шушы вақиғаларыны шахиті, оларыны өзі біз арқылы өткерген, енді бүгінгі күнде біздің міне шул 90-шы елдардан башылап қазір Конституция тәңгәләштіріліп өтірілді, шартнаманың уақыты шықты дейділер, шартнама бітті, енді тіл мәселесінде міне шундай проблемалар. Сіз міне өзіңіз жазушы боларақ, шул вақиғалар ағышында қойнаған кіші боларақ, міне шушындай нәтижені деп айтық, бүгінгі күнге болған нәтижені күткен едіңіз ме? Жоқ. Бигерек те, мен Темир Шарипшының ұшанышшысы болып ергенде ғана түгіл, хатта оңа қаршы ашық қат жазған уақытта да мен көз алдыма да кетірмеген едім. Бұл қадарлы тігі нешік деп айтайым, ярар тігі империяшіл анда тігі нелер, дағвалар күшлі болар, ләкен бұл дәрежеде тігі халықны кемсітірген маташу, маташуны мен күтмеген едім. Ол тіл нәрсе ол, ол бит, тілінде бит аны нендегіне күшлі империя болмасын, нендегіне атом бомбалары болмасын, ол бит айырым бір халықның, зор тарихлы халықның тіліне аның хақы юқ қағылырға. Аның хақы юқ қағылырға. Шынки ол бит ғасырлар бойы, нешеме еллар бойы келген тіл бит ол. Ол бит сенің нендедір тігі, нендедір мүлкетің ғана түгіл, сенің үстіңдегі пинжағың да түгіл, сенің нендедір амбардан алып қайты, ұрлап алып қайтқан зырнаң да түгіл, сенің не хақың бар. Аны бір нендей прокурорларының бір кімнің тіл тұрында нендедір, кімгедір янарға керек хақы юқ, менімше. Бұл мәселе мені бек нетті, бек... Мен аптырашта қалдым қазір. Біз бек тіл нәрсе, ол кішіні жебірлеу. Сен оның тілін жебірлеу, ол кішіні жебірлеу. Әгер де біз
Инде хазыр Россиянең читтә шул кадәр күп душманнар, инде дуслары калмады бит инде. Дуслар шул кадәр душманнар булган вакытта, ничек инде үзеңнең син татар шул шушы Россия нык булсын өчен күпме курбан биргән татарның син теленә ничек кизәне аласың? Менә мин аңламыйм. Без монда берни дә эшләй алмыйбыз әлбәттә. Без хәзер мен инде уйлыйм, мен әйтәм, нишләргә, нишләп була? Нинди юл барсын хәзер? Нинди юл бар? Менә бәлки безгә хәйләкәрәк үзебезгә тагын да башка юлларны эзләргә. Юк, менә хәзер безгә телне саклап калу. Без урамга чыксак, безне куып тараталар безне хәзер. Мин әлбәттә, менә мин белмим. Әгәр дә минем 5-10 меңлек гаскәр җыя алсам, мин гаскәр туплар идем. Ләкин анда мөмкинлек юк. Әгәр дә мин безнең теге прокурордан куркмый торган депутат корпусы булса, мин аларга мөрәҗәгать итер идем. Кайберләренә шалтыратыр идем, сорар идем, мин әйтәм. Әйдәгез, бер нәрсә эшләгез. Җыелышып автобусга төялегез, әйдә самолеткамы барыгыз, Мәскәүгә. Приемба керегіз бүтінігіз. Неге? Путин қабыл етмесе, Медведев қабыл етсін. Медведев қабыл етмесе, генпрокурор мұнады. Тағын кімнер баранда. Әгер де мүмкін болса алым мен. Әгер де біздің республика жетекші біздің, президент, республика президенті біздің ихтияр күші зор болса, мен аңа әйтір едім, сөйләшіп қаралы, әйбәтләп, не білән, телефоннан, сенің туры әлімте бар бет, деп. Менә ярый, әйе, менә бу мөмкин нәрсә түгел. Бу теге бу инде нинди бер фантазия. Фантазия. Әйе, фантазия, тоже эмоциональ фантазия. Дә нишләргә алабызсың хәзер менә? Менә нишләргә, мин белмим. Мәңгелек сорау нишләргә? Менә шул. Халыкка, милләткә нәрсә дип әйтергә, нишләргә бу ишракта? Менә хәзер белмим инде әйтәм бит хәзер. Ягъни сезнең түгел генә рецепт юк. Юк, әгәр нишек булсын, куян булсын инде. Қоян болсын ғыр есіп. Мен бұл сұр, мен бұл сұрауын енді көп шол 90-ші жылдар башынан бірлі беріп келемінді. Мен әр уақыт әйтіп келдім. Мен әйтім нәрседі шырай керек, шанырға ярамай. Келешу түздік, оңа шанырға ярамай. Шанырға ярамай, аны бағананы, межаны, аны бұлай өзгертіп бұла, тігілі өзгертіп бұла, тігі фәлен кішіні аны жоқ етіп бұла бұл елде. Бұл әлі нәрселер шырға мүмкін бұл елде. Шоға көрі шанмасқа керек. Мен әр уақыт әйтіп келдім. Дәүләт җитәкчеләре тарафыннан түгел, халыктан чыккан инде бер уйышма, бер орган кирәк булды татарга. Әйтегез әле, ул орган ничектер менә татар халкы үзен тишен татар дип санаган кешеләр кирәк чакта ярдәм сорый торган, кирәк чакта яман кыңгыр эшләгәч тә ояла торган ниндидер бер органы кирәк. Ничек кирәк, ничек тиеш, ничек булырга тиеш, мин аны аңламыйм. Структурасын күз алдына китерә алмыйм. Ләкин ниндидер бер орган кирәк дәүләткә дә буйсын бит торган, бер кемгә дә буйсын бит торган. Безнең татар конгрессы ул ниндидер зур эш башкара, ләкин ул дәүләт тарафыннан оештырылган оешма. Аны бүген бар, иртәгә юк. Ләкин без менә шуны булдыра алмадык, үзебезнең органны булдыра алмадык. Бер ниндидер бер орган һәм ул теге менә татарның теге вүҗүдене теге ничек тормак җәеп шуны бер аерылгысыз бер әгъзасенә әверелгән ниндидер бер орган кирәк. Без әлбәттә бу мәсьәләләрдә һәм еш кына федераль үзәк гаепләргә яратабыз ансы. Әлбәттә гаепләргә нигез бар. Үзебездә җитешмәгән нәрсә булды. Бәлки безнең үзебездә дә гаеп булганда. Безнең үзебездәге иң төп гаеп ул татарның бердәмсезлеге. Татарның бердәмсезлеге. Ул мин уйлыйм инде ул күрәсең без бит инде төрле этнослардан укмашкан милләт. Шуның белән дә бәйледер дип уйлыйм мин. Мәсәлән, аның безнең белән шуның белән безне таратырга да киналар да инде. Әйе. Таркатырга. Әйе. Кошандыр татарлашкан мари кешесенең бүгенге оныгы ул шулай ук аның канында килә бит инде аумакайлык. Бұл жайлы ғана татарлықтан кетірген мүмкін. Ләкін ол кері Марияға қайтмайшақ, орыс болып ерейшақ. Қашандыр тігі ұтмұрт күшісі татарлашқан екен татар күшілі вақытта. Айы. Аның Ирак бабасы, Ирак мұна бұл қазіргі онығы, аның шулай ұқ, татарлықтан еш жүйіріге мүмкін жайлы ғына. Шуңа көре, мұна аның ұлияға да бар. Кәбі оқытылығысы нәрсе, ол генетика бек күшілі нәрсе бет ол.
Ол табиғат қанунлары, генетика, ол біздің ақылдан күшірек бит ол. Шуның білен бейлі бұл түп себеплерінің бірсі шул дейп олем мен. Бірдемсізлігі біздің, татарынан бір-бірсіне ердем итмеуінің. Менім қой вақыт өлем, шын татар үліші, түркей үліші оның бары бұл қалыр дейп. Аны бітіріп бұлды қалықына. Оның қалықына дүрсіңгін еткенде, әгер де мене ол шын миллет болса, аны ол өзі тілесегіне өлірге мүмкін. Өзіне қол салған шырақта, екі өз тілегі білен өлімге. Самурай кебегінде. Әйе. Шыңа көре, мен бары бір әйтем, шын татар, өзін шын татар деп санаған, әм дүрістен де шын татар болған татар, ол бар есен қалашақ. Зүфет әфінді, мені біз әйті біз дүния өзгері, жамғият өзгері, ешеу рәуші өзгері, шоңа бәйлі рәуіште, біз де өзгері біз деп. Сізнің үшін тұрмышта өзгермей қола тұрған, өзгермей қоларға тиішілі әйбір бар ма, нәрсе ол? Женгілгіне сұрау көбік, бек сектор жауап беріп болмай әлі. Ата анаңа мінесебеттір. Өзгермей қаладыр. Өзіңнің яқынларыңа мінесебет өзгермей қаладыр. Менің үшін өзімнің үшін. Әйе. Мен өзгермеді оларға мінесебетім. Менде өзгермей анашыл қаман тіге бейсізлік көмтілуім өзгермеді менің өзімді. Әбілай башқа нәрсе бітін нәрсе өзгере. Шәш құйылып өтті, қартайылып бара. Тұшқы қияфет аңсыды. Ол бет тұшқы қияфет ол шулай құсын бұл бет ішке менің. Мені шул нәрселерің не өзгерің, башқан нәрсе өзгерейін деп. Сіз өзегізінің ижатығыз келешек бұғынларға, қоларға тиеш, ұқырға тиеш, ұлалы фәлән ел ешейшек деген ұйларығыз бар ма? Жоқ. Мені бұл тиекс деген сөзінде бігірек де жаратмайым. Менің әр уақыт тігі ең ішініп шыратырған нәрселер, енді шақ тегіна тігі зұр шағырлар, язушылар тігі редакциялар шылап отырғанда, мені шынды ирақ не білен ұтыралар еді әр уақыт. Пафос білен. Әйе, пафос білен. Мені нендей әсәрлер қолашақ. Мен ұлтырда ойламадым. Мәңгілікте қалу тұрында ойлаған кішіл қалмайдыр да, бәлкі, бітінлей. Аны бет, ұл бет, сенің иқтиярыңнан тұрмай бет ол, сенің тілегіңнен тұрмай бет ол. Менім андай қиялым болмады бір қошанды. Әйтен бет, бәлкі мен гене шолайдыр язушылар арасында, бәлкі ол мәңгілік тұрында қиялану керектір. Мен әйтен бет, өзімнің ішкі проблемаларымны хәлету үшін язам. Қойбірлері бік ұңышылы, бік яратып, қарайлар, оқилар. Қойбірлері тігі иқтибарсыз қолғанлары да бар. Қойбірлері тігі артық интим болып тігі нешіктір, артық қотлаулы тігі шедевр мәғнәсінде қотлаулы деп әйтмейм. Оңларға қиын әсерлерінде бардыр орада. Білмейм. Дәрсе болды сенға бүгін деген жырымды қамады яраталар. 30 жыл әлі кәсімді. Тілсіз күлкіні яңадан қойырға керек дейлер. Қайбір юморескаларымды енді мене қадыр 35 жыл ұқып берушілер, сөйлеп беруші ғаман бар. Демек нәрседер қола, лекен олар бетінде деген мәңгілікте қола. Мәңгілікте бір нәрсе де қолы. Мәңгілік бір нәрсе жоқтыр. Ол олай боларға мүмкін те ол. Мәңгілік біз көз, дұрысырағы, мәңгілік біз көз аллағанша болмайдыр ол. Міне мәңгілік. Біз кете бүтін нәрсе жоғалғашта мәңгілік өзі боладыр ол. Но біз керек маңа аңсы бетінде білмейм. Керек түгілдір біз мәңгілікке. Бік жоңын күшінке біз кішілік дүниесі міне ол әйтен бет. Нендедір кіші әйбетте ол өзімі қой вақыт. Но қой вақыт әлінде ұқымақлықлар үшін деп ташылай. Неште балай ол? Неше бала, мен өзімде. Мені сіз айтасыз бет, дүнияда нашар хәм яқшы кішілер йоқ, әбар яратқан хәм яратмаған кішілер. Шолай, менің көптен әйттім енді мен мұны.
нашар кишлер йок, бар синин күңелеңе хош килмегендерин. Яхшы кишлер де йок, бар синин күңелеңе хош килгендерин. Ну шулай нишлетесин бит. Зафат эфенди, ярар мәңгелекке калмас деген фикер булса да, әмма ләкин без әле шушы дөньяда яшәгән чорда, исән чорда, сезнең иҗатыгызга, сезнең җырларыгызга, әсәрләрегезгә халык мәхәббәте сүрелмәсен, аларны укучылар, тыңлаучылар һәрвакыт булып торсын һәм алар бар да. Сезгә нәрсә? Сәламәтлек телибез. Рәхмәт. Һәм күңел тынычлыгы. Рәхмәт. Бизу рәхмәт. Рәхмәт.